Қол жеткен жетістіктер қыруар атқарылған істерде аз емес. Ақтөбе өңіріндегі сайлаушылармен кездескен мәжіліс депутаттары өткенді саралап алдағы жоспарлармен бөлісті. Құралай Қаракен, Глеб Шегельский мен Дания Еспаева алдымен облыстық көпсалалы ауруханада болып емделушілердің қал жағдайымен танысты. Онан кейін облыстағы ардагерлер кеңесінің мүшелерімен кездесіп, 100 нақты қадам ұлт жоспарындағы міндеттердің орындалуы туралы ақпарат берді. Елдің дамуына үлес қосқан еңбек ардагерлері депутаттарға көкейде жүрген сауалдарын қойып, ой пікірлерін ортаға салды. Жалпы өңір өткен жылды біраз жетістікпен қорытындылады. 5000 адам түрлі бағдарламалар арқылы баспаналы болды. 6000 тұрғынның кезегі келіп, жер телімін алған. Тема нашей поездки в регионы. Біздің өңірге сапарымыздың мақсаты мемлекет басшысының ел тәуелсіздігінің 25 жылдығына арналған салтанатты жиында айтқан оң бастамаларын халыққа жеткізу. Осы жылдар ішінде елде қыруар шаруа атқарылып, өңірлерді аралап тұрғындарды толғандыратын проблемаларды білуіміз керек. Бірнеше ауданға барамыз.